Астана қаласының орта білім беру ұйымдары мен кәсіптік білім беру мемлекеттік мекемелері қағаз басшылықтан арылатын болды. Не нужно искать в Гугле авторизация на ОБД, как зайти в ОБД. Вы должны набрать в адресной строке e.edu.kz. Но перед этим всем рекомендую, у кого не открывается база на ОБД, почистить кэш памяти браузера. То есть база на ОБД, система на ОБД сохраняет свои кэш-файлы. Негізі бұл бастаманы биылғы жылдың басында мәжілістегі үкімет сағатында Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрі Ерлан Сағадиев мырза мәлімдеген болатын. Как почистить кэш? Для этого в браузере нажимаете кнопку Ctrl-H. Кто хорошо работает за компьютером, кто знает это, для них это не проблема. Но у нас же есть и новички, кто может даже первый год заполнять на ОБД. Так, Ctrl-H нажимаем, с левой стороны есть кнопка «Очистить историю». Нажимайте на него. По умолчанию здесь у вас будет стоять за прошедший час. Выбирайте за все время, галочки везде проставляете, нажимаете «Очистить». И полностью ваша история очищается. В то же время ваш сохраненный логин, пароль тоже. Сол үдерісті іске асыру мақсатында Білім және ғылым министрлігінің, сондай-ақ Астана қаласы білім басқармасының ұйымдастыруымен маңызды басқосу болды. Аталмыш шараның мақсаты орта білім беру ұйымдарындағы барлық құжат мәліметті электронды нұсқаға ауыстыру. Сәния Сүлеймен, Ескендір Нұрсұлтан, Білім айнасы, Астана қаласынан.